Ауыр халде жатқан Дәулет Нұрмаханға қажетті қаржа артығымен жиналды. Санаулы ғұмыр қалған жігіт 7 күннің ішінде миллиондаған ақша табылады деп күтпеген еді. Ойлағаны орындалып, ота жасау мүмкіндігі ашылды. Айдың соңына қарай Дәулетке жаңа бауыр салынады деп жоспарлануда. Әкесінің айтуынша, оларға Маңғыстаудан ғана емес, Қазақстанның түпкір-түпкірінен тұрғындар көмек қолын созған. Игі іс жасаймын деушілердің легі әлі де таусылар емес. Дегенмен Дәулет Нұрмаханның әкесі қанағат қарын тойғызар деп отыр. Қайырлы іс жасап, қарлығаш көмегін ұсынғандарға шексіз алғысын білдіріп, ендігі көмекті басқа да мүжәлсіз отбасыларға көрсетулерін сұрайды. Құрметті Маңғыстау халқы, құрметті қазақстандықтар, сіздерге алғысым шексіз. Мен мына баламның ота жасауына байланысты керек қаржыны санаулы күннің ішінде жиналғанына мен алғысым өте шексіз. Енді не айтарым білмеймін енді. Мыңда бір алғыс, Алланың нұры жаусын сіздерге. Сіздерге де ұжымдарыңызға, Ақтау телеканалы, мыңда бір рахмет. Табыс тілеймін.